Арал ауданындағы нөмірі 56-шы Қарағым орта мектебінде елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру және ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы аясында ерекше көрме ұйымдастырылды. Бұл өскелең ұрпақты төл тарихымызды тереңінен біліп, ұлттық құндылығымызды ұлықтауға бағытталған байыпты бастама. Тарихи танымды көрмеде Қарақым өңірінен табылған құнды жәдігерлер мен жергілікті шеберлердің қолынан шыққан тұрмыстық заттар, атап зәлдерде және таза күмістен жасалған әшекей бұйымдар қойылған. Сондай-ақ ұлы жібек жолының бойындағы керуен көші мен алтын арамның макеті оқушылардың қызығушылығын туғызды. Әрине мұндай көрме өскелең ұрпақтың туған жерін тарихын танып білуге үлкен мүмкіндік береді. Мұнда ұлттық менталитетіміз бен дәстүрімізді ұлықтайтын құнды жәдігерлер қойылған. Елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласында атқа міну мәдениеті көшпелі ата бабамыздың ашырамас бөлшегі ретінде атап өтілген. Ертұрман ата әбзелдер біздің өмірімізде әлі күнге дейін пайдаланылып келеді. Әшекей бұйымдарға назар аударсаңыздар, ұлттық нақышына ою өрнегіне көз түседі. Ата бабаларымыз асыл металдарды өңдеуде асқан шеберлік танытқан. 80 жылға жуық тарихы бар іргелі білім ошағында бүгінде 500 оқушы бар. Шәкірттердің сапалы білім алуына барлық жағдай жасалған. Информатика, химия, физика, биология секілді жаратылыстану пәндері ағылшын тілінде оқытылады. What is the group? Each vertical column in the periodic table, table in called in group. Group in two types of A and B. Жылда оқушыларымыз бізде алтын белгі иегерлері шығып жатыр және олар еліміздің жоғары оқу орындарының гранттарына ие болып дәрістерін жалғастыруда. Жылда біздің аудан көлемінде өткізілетін пәндік олимпиада бар мұғалімдердің арасында. Сол пәндік мұғалімдер олимпиадасына біздің мектебімізден биология пән мұғалімі Ғайза Қасымқызы, тарих пән мұғалімі Жетес Иманбайұлы, сонымен қатар химия пән мұғалімі Гүлжазира Сағынбайқызы жүлделі орындарға ие болып, 500 мың теңге көлемінде, 100 мың теңге көлемінде жүлделі орындарға ие болып келді. Мектепте сондай-ақ әр пән бойынша арнайы үйірмелер жұмыс істейді. Мәселен, абайтану үйірмесінде оқушылар абайдың өлеңдері мен қара сөздерін жаттап шығармашылыққа бет бұрады. Біз абайтану үйірмесінде көп деген өлеңдерді жаттадық. Абайтану үйірмесіне мен қатысқаныма өте қуаныштымын. Бойы бұлған, сөзі жылман, кімді көрсем мен сонан бетті бастым қатты састым, тұра қаштым жалмажан, өз ойында, тыл бойында, еш міні жоқ пендесіп, түзде мырзан, үйде сарзан, сөзі қылжан, еркесіп. Қарақымдық оқушылар өнерден де кенде емес. Ақиқ ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күндерін алған Мұқағали мәңгілік ғұмыр атты әдеби кеште өлең оқыды. Ақынның сөзіне жазылған әндерді орындап, аққулар ұйықтағанда поэмасының желісі бойынша сахналық көрініс қойды. Бұл білім ошағы талай спорт саңлақтарында тәрбиелеген. Әсіресе қазақ күресі мен волейболдан ел намысын қорғап жүрген спортшылар жетерлік. Ал мектеп жанынан ашылған шағын орталықта бүлдіршіндер үш тілді меңгеруде. Қазір мұнда екі топта 40 бала тәрбиеленуде. Мектепте соңғы жылдары жас мамандардың қатары көбеюде. Солардың бірі орыс тілі пәнінің мұғалімі Бүркіт Абдиров. Жас маман дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша туған жерге қызмет етуге келіпті. Жастардың қоғамда еліміздің болашағына қызмет етуде алар орны ерекше. Өзім мен Алматы Шымкенттен бітірсем де оқу орнын осында өзім туған ауылыма, білім алған мектебіме келіп жұмыс жасап жатырмын. Оқушыларды тәрбиелеуде, білім алуда көптеген тәжірибелермен алмасып отырамыз. Осы қуантады мені. Міне, Қарақымдағы құтты мекенде осылайша білімді де саналы ұрпақ тәрбиеленуде. Әкімжан Жолтаев, Оржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.